Бүгінгі кездесуде Ордабасы командасында ойыншылардың тапшылығы байқалады. Ал қазір Тұңғышбаевтың ұмтылысы, есеп ашуға мүмкіндік бар. Және есеп ашылды. Еркебұлан Тұңғышбаев ойынның 43 минутында Ордабасы командасын алға шығарып отыр. Тұңғышбаев және дұрыс шешім қабылдады. Міне жақын бұрышты тура көздеді Калмыков. Қазір қателесті. Еркебұлан Тұңғышбаев бүгінгі кездесудегі алғашқы голдың авторы. Ордабасы командасы алғашқы